Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін өте дәмі ерекше болып шығатын тары мен талқан қосылған чизкейк дайындайтын боламыз. Достар, видеоны аяғына дейін қарамас бұрын менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментария жазып қойыңыздар. Бұл чизкейкті сіздер де міндетті түрде жасап көрулеріңіз қажет. Құрамына керекті заттарды төменге видеоның астына описание бөліміне жазып қойдым. Алдын ала біз тарымызды алып, ыстық суда 4-5 рет қайтара тазалап жуып аламыз. Үстінен ыстық сүтімізді құйып 10-15 минутқа бұқтырып қоямыз. Топленый печеньемізді блендерде езіп аламыз. Езілген печеньеміздің үстінен талқанымызды салып, жылы сүтімізді құйып, жақсылап араластырып аламыз. Диаметрі 22 формамыздың астын фольгамен жауып, дайын болған массамызды дәл видеодағыдай етіп жайып шығып, 10-15 минутқа холодильникке салып қоямыз. Ішкі салмасын дайындайтын боламыз. Творожный сырдың үстінен творогымызды, қантымызды салып, тек қана лопатканың көмегімен араластырып шығамыз. Ішкі салмамызды тек қана лопатканың көмегімен ғана араластырып шығамыз. Ешқандай миксермен араластырудың қажеті жоқ. Енді үстінен 2 жұмыртқамызды салып, тағы да жақсап бір араластырып аламыз. Массамыздың үстінен алдын ала дайындап қойған тарымызды, сливкемізді, сгущенкамызды құйып, жақсылап тағы бір араластырып шығамыз. Ішкі салмамыз дайын болды. Бізде коржамыздың үстінен құйып, пешімізді алдын ала 180 градуста қыздырып қоямыз. 40-45 минутта пісіріп аламыз.
Достар, сіздерге рецепт ұнады деген ойдамын. Міндетті түрде сіздер де жасап көріңіздер. Менің каналыма әлі де тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, пікірлеріңізді қалдырып, лайк басып қойыңыздар. Мінекей біздің өте дәмді, тары талқан қосылған чизкегіміз дайын болды. Осылай өздеріңіздің қалауларыңызша бетін әсемдеп, әдемілеп қойсаңыздар да болады. Назарларыңызға үлкен рахмет.